Қарлығеш құрметті көрермен, тікелей эфирде Жетісу облысының қорытынды жаңалықтары студияда Әсел Ошан, Суырда аудармада Дәурен Қадырбекұлы. Жетісудың инвестициялық көкжиегі кең, аймақта халықаралық санатта жүк жолаушы әуежай құрылысы басталмақ. Бүгін аймақ әкімі Бейбіт Исабаев SkyMax Technologies компаниялар тобы басшылығымен кездесті. Германия Қазақстан бірлескен компаниясы ауқымды жобаны қорғас еркін экономикалық аймағы маңында жүзеге асырмақ. Әуежай алып, қуаты жылына 250 мың тонна жүк, сағатына 500 жолаушы тасымалдауға қауқарлы. 70 мың шаршы метрлік жүк қоймасын салу жоспарда. SkyMax Technologies компаниясы құрылысқа 250 миллиард тенге құймақ. Жоба үш кезеңнен тұрады. Толық аяқталу мерзімі 2032 жыл. Бірінші кезеңі 2027 жылға дейін. Әуежайды іске қосып, 50 мың тонна жүк, сағатына 200 жолаушы тасымалдай бастаудан үмітті. Транзит бойынша оңтүстіктен Европаға, сосын Америкаға таситын шамамыз болады. Біздің ойымыз бойынша 50 мың тоннан бастап жылына 250 мың тоннаға келтіреміз. Әуежайларға салынатын терминалы болады. Ол өте үлкен жоба. 25-ші жылы бастаймыз. Бір жылдың ішінде бітіреміз бірінші этапты. SkyMax Technologies халықаралық деңгейде абыройлы компания. Бүгінге табыста аяқталған 600-ден аса жобасы бар. Тек Қазақстан мен Қырғызстанда 30-ға таяу әуежайды технологиялық модернизациядан өткізген. Жетісудағы жаңа әуежай құрылысымен Sky Hansa серіктестік айналысады. Бүгінге СЭС қорғас маңынан 840 гектар жер белгіленіп қойды. Қазір құжаттау, рәсімдеу, сараптама және жобалау жұмыстары қатар жүріп жатыр. Бейбіт Исабаев Жетісу облысы әкімдігі жобаны жан-жақты қолдауға әзір екендігін ашық айтты. Әуежай еліміздің облыстың транзиттік әлеуетін арттырады. Әрі 700 тұрақты жұмыс орны ашылады. Келіңіздер, жұмыс істеңіздер, табыстаныңыздар. Открывайте рабочие места, обеспечите качественной работой. Земельным вопросом по внешним инженерным коммуникационным сетям, вода, газ, там другие вопросы. Это вы с нами будете этот вопрос решать. И без проекта жүзеге асырыңыздар. Жетісу маңызды бағыттар тоқайласқан тұста жатыр. Қорғас еркін экономикалық аймағы Қытай мен оңтүстік шығыс Азиядан тыйымды мен Европа елдеріне бет алар нүктеде орналасқан. Бүгінге қарамағына 56 компания тіркелген. Жобалардың жалпы құны 637 миллиард теңгеден асады. Бұл компанияда осы тізімге ені үрдісінде. Атап өтерлігі серіктестіктің басты жобаға жанама аймақта туризмді, сауда-саттықты, азаматтық авиацияны дамытуға ынтасы бар. Соңғысына қатысты игі жобаға Талдықорған әуежайы ілігіпті. Қысқасы, Sky Hansa компаниясы Жетісу облыстық әкімдігімен меморандум жасасты. Өзара ынтымақтастық құжаты қос тараптың өзара ықпалдаса қимылдауына серт, қарқынына серпін. Ең бастысы, аймақтың әлеуметтік экономикалық әлеуеті артуына сеп. Гүлжанет Мақұлжанова, Жасұлан Шымкенже, Жетісу телеарнасы. Күннің күрт жылыну салдарынан еліміздің бірқатар облыстарын су басуда. Шамамен 10 өңірде қар суының жайылу фактісі тіркелген. Жетісу облысында жағдай қалай? Тілшіміз Нұржан Қасабалат тарқатады. Наурыз берекесінде үш күн бойы толасы жауған жауын күннің күрт жылынуы қардың тез еруіне әкеп соқты. Салдарынан жолдар мен көшелерді шайып жатыр. Ақтөбе, Қостанай, Шығыс Қазақстан және Ақмола мен Абай облыстарында ерген қар суы сай-салана толдырып үйлерді басып қалды. Әсіресе Ақтөбе облысындағы елді мекендерде жағдай күрделі. Тіпті Әлия Молдағұлова атындағы халықаралық әуежайының ұшып-қону жолағын белуардан келетін су басқан. Нәтижесінде 10-нан аса әуе рейстері кейінге шегерілді. Астана қаласының іргесіндегі Қоянды елді мекенінде су алды. Топан су бірнеше үй мен аулаларды басып қалған. Құтқару жұмыстарына Ақмола облысы мен Астана қаласының төтенше жағдайлар мамандары жұмылдырылған. Жалпы тасқын қатты болса оңдырмайды. Мәселен, Абай облысында өзен арнасынан тасып, Аягөз Бозай автожолындағы көпірді су шайып кетті. Нәтижесінде жол қатынасы үзілді. Соған орай аудан әкімдігінің ұйғарымымен жергілікті төтенше жағдай жарияланды. Ауылына қатынайтын автомобильдік көпір судың деңгейінің көтерілуінен бір бөлігін шайып кеткен.
Ал Жетісу өңірінде жағдай тұрақты дейді мамандар. Су тасқыны қауіпі бар өзен арналарын тазалап, 4 шақырымға жуық су бұру арналарын салып жатыр. Айтуларынша, уақытылы қабылданған шаралардың арқасында облыстағы 22 елді мекенде су басу қауіпі барынша төмендетілген. Қардың еруінен бұл 8-12 наурыз күндері аралығында. Кербұлақ ауданында бізде Жоламан және Қайнарлы ауылдарында болды. Алакөл ауданында Көктума, Бескөл, Қабанбай ауылдарында жергілікті су тасқын жағдайлары тіркелді. Ол суды өзінің жаңағы белгіленген каналдар бар, соларға бұрып жүрдік, және де аулаларға кірген судың барлығы мотопомпалармен сорылып шығарылды. Уақытылы қабылданған шаралармен тұрғын үйлерге су кірген жоқ, зардап шеккендер жоқ. Құтқару қызметкерлерінің сөзіне сенсек, табан асты төтенше жағдай орнай қалса, арнайы құрылымдар мен техникалар тас түйін дайын отыр дейді. Жетісу облысында жалпы 100-ден астам гидротехникалық станция мен 8 су қоймасы бар. Жауаптылардың айтуынша, су тасу қаупі жоқ. Таулы аймақтарда да жағдай тұрақты. Барлығы штаттық режимде бақылауда дейді. Нұржан Қасаболатов, Бағдаулет Бағдатұлы, Жетісу арнасы. Биыл Панфилов шекара басқармасына 100 жыл. Бұл елдегі ең байырғы әскери құрылымдардың бірі. Сарбаздар тәуліктің 24 сағатында жылдың 365 күнінде ел үшін кірпі қақпай қызмет етуде. Мерейлі датаға орай жауынгерлер арнайы іс-шаралары ұйымдастырып жатыр. Бүгін Жетісу мемлекеттік университетінің студенттеріне тақырыптық сағат өткізді. Әскери өмірдің тыныс-тіршілігімен таныстырды. Білімгерлер бірінші сарбаздар дайындаған көрмен тамашалады. Онда шекарашылардың күнделікті қолданатын қару-жарақтары, киімдері мен оқитын кітаптары қойылған, жасөспірімдер құрал-жабдықтарды ұстап көріп, қызығып суретке түсіріп жатты. Бүгінгі көрме жалпы бізге қатты өте ұнады. Бүгінгі көрмеде біз көптеген қару-жарақтармен, көптеген әскери жаңа құрылғылармен таныстық. Өзіміз қолмен ұстап көріп, сол туралы және де ақпараттар алдық. Өзім бұрыннан әскери өмірге қызығатынмын. Бүгінгі шарадан кейін одан бетер қызығушылығым арта түскен сияқты. Қашанда қырағылығынан танбайтын жауынгерлер қазақстандықтардың тыныш ұйқысының, қуаныш күлкісінің кепілі. Панфилов шекара басқармасы 203 шақырымды күзетеді, оның 153 шақырымы таулы аймақ. Отрядтың тағы бір ерекшелігі бұл жерде бірнеше халықаралық маңызы бар жобалар жүзеге асырылуда. Сондықтан жауапкершілік жүгі еселене түседі. Шекарашылардың өмір тыныс-тіршілігі, олар қазіргі әлеуметтік жағдай қалай қорғалып жатыр. Облыс тұрғындарына соны жарналама мақсатында осы шараларды облыс деңгейінде бірге атап өтіп жатырмыз. Сайдың тасындай бұл жігіттерге қателесуге болмайды, себебі бір ағаттықтың құны тым қымбат. Қазір шекара шебінде тыйым салынған өсімдіктерді, қызыл кітапқа енген жануарларды алып өтуге талпынушылар көбейген, сарбаздар екі апта бұрын ғана 1382 дана ақбөкен мүйізін шекарадан өткізбек болған 3 азаматты ұстапты. Шекара қызметі қазіргі таңда қазіргі осындай саяси маңызды уақытта шекараны күзету деген ол ең маңызды іс деп саналады. Және де ертең облыс бойынша волейболдан жарыс болады. Соның кейін 12 сәуір күні үлкен мерекелік іс-шара ол Панфилов қаласында, Жаркент қаласында. Сол жерде 12 сәуір күні өткізіледі. Бір ғасырлық тарихы бар Панфилов шекара басқармасы қашанда үміт үдесінен шығып келеді. Жасақ ең озық үлгідегі техника және байланыс құралдарымен қаруланған. Электронды сигнал беру кешендері, радиолокациялық станциялар, мобильді бейнебақылау жүйелері орнатылған. Ернұр Медет, Ғабит Қабдырахман, Жетісу арнасы, Талдықорған. Биыл жетісулық 5000 оқушы 1000 бала олимпиадасына қатысады. Бұл байқауда тек ауыл мектебінде білім алып жатқан 6-шы сынып оқушылары бақтарын сынайлады. Ең көп бал жинаған 1000 оқушы еліміздің дарынды балаларға арналған мамандандырылған мектептерде тегін білім алады. Ауыл мектептерінің оқушыларына арналған сайыс 2 сәуір басталады. Былтыр олимпиадаға Жетісу өңірінен 4295 бала қатысты. Бүгінгі таңда 11 оқушы дарынды балаларға арналған арнайы мектептерде білім алып жатыр. Соның бірі Мерей Сейтіп. 1000 бала ұлттық олимпиадасының жеңімпазы. Мерей жоба нәтижесінде 2023 жылы Талдықорған қаласындағы дарынды балаларға арналған білім инновациялық мамандандырылған лицей-интернатына оқуға қабылданды. Қазір 7-ші сыныпта оқиды. Бұл олимпиада жайлы мен өзімнің мұғалімімнен естідім. Біздің сыныптан барлық қатысты, бірақ мен олардың арасынан озып шықтым. Және
мун бала олимпиадасы арқылы білім инновация лицейіне түстім. Осы ауылдағы мектеппен салыстырғанда ол жерде сабақ қиындау, күрделілеу келеді. Ол жерде жатақханасы бар өзінің, сабақ тереңдетіліп оқытады. Ауыл оқушыларына арналған олимпиада биыл 5-ші жыл қатарынан ұйымдастырылып отыр. Мың бала олимпиадасына ауыл мектептерінде білім алып жатқан тек 6-шы сынып оқушылары қатыса алады. Қатысу тегін. Биыл 5000-ға жуық бала қатысуға ниет білдіріпті. Олимпиаданың бірінші кезеңі осы үстіміздегі жылдың 2-ші сәуірінде өтеді. Талдықорған қаласында бізде U-Study өңірлік орталығымыз бар, тестілеу орталығы. Сол жерге іріктеуден өткен балалар кабинетке келіп қатысады. Содан кейін тіркелген балалардың өздерінің жеке кабинеттері бар, сол жерге ақпараттар келіп түсіп жатады, отырады. Ертеңгі күні олар екінші кезеңге өткен, өтпеген туралы ақпарат сол өздерінің жеке кабинеттерінде келетін болады. Айта кетейік, олимпиада Қазақстан Республикасы оқу ағарту министрлігі ел үміті корпоративтік қоры мен облыстық білім басқармасының қолдауымен өткізіледі. Үздік шыққан 1000 балаға олимпиада дипломы беріледі. Аталған сыннан өткен оқушылар республикалық физика математика мектептерінде, білім инновациялық лицейлерінде және мамандандырылған дарын мектептерінде тегін білім алуға мүмкіндік беріледі. Елдана Серікбайқызы, Абзал Нүсіп, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы. Аргентина президенті Хавьер Милей алдағы айларда 70 мың мемлекеттік қызметкерді жұмыстан шығаруды жоспарлап отыр. Ал Ресейде болған шабуылдан кейін Европада қауіпсіздік шаралары күшейтіле бастады. Аргентина президенті Хавьер Милей алдағы айларда 70 мың мемлекеттік қызметкерді жұмыстан шығаруды жоспарлап отыр. Үкімет 31 наурызда аяқталатын 10 мыңдаған қажетсіз келісім шарттан бас тартқысы келеді. 2023 жылдың 27 желтоқсанындағы жағдай бойынша Аргентина үкіметі жұмысқа қабылданған 5 мыңнан астам мемлекеттік қызметшінің келісім шартын жаңартпаған. Қалғандары 90 күн бойы тексеріледі. Бұл шара заңмен белгіленген квота бойынша жұмысқа қабылданған немесе жұмыс үшін маңызды деп саналатын қызметкерлерге әсер еткен жоқ. En el año 2024 біз 50 мың мемлекеттік қызметкерді жұмыстан шығардық. Олардың келісім шарттары бұзылды. Біз тағы 70 мың мемлекеттік қызметкерді жұмыстан шығарамыз. Ресейде болған шабуылдан кейін Еуропада қауіпсіздік шаралары күшейтіле бастады. Италия Пасха алдында адам көп жиналатын орындарда тәртіпті қадағалаушы полицейлер саны артады. Бұдан бөлек интернеттегі бақылауға көп көңіл бөлініп жатыр. Соның нәтижесінде жақында 3 адам тұтқындалды. Олар Италия мен Еуропаның өзге елдеріне шабуыл жасауды ойластырған. Крокус Сити холдағы оқиғадан кейін Францияда лаңкестік қаупінің ең жоғары деңгейі жарияланды. Соңғы рет мұндай тәртіп былтыр күзде енгізілген. Ол кезде тиісті шешім таяу шығыстағы шиеленістің өршуіне байланысты қабылданған еді. Қазір Францияда жазда өтетін олимпиада ойындарына дайындық жүріп жатыр. Ұйымдастырушылар қауіпсіздік басты назарда екенін айтады. Ол үшін жаңа технологиялар пайдаланылады. Қажет болса, бюджет көлемін де арттырамыз, дейді билік. Әлемдік какао бағасы климаттың өзгеруіне байланысты өсіп жатыр. Өмір сүру құны да қымбаттап барады. Ұлыбританиядағы шоколад сатушылар осы процестерден зардап шегіп отыр. Климаттың өзгеруі какао өндірісіне қауіп төндіріп отыр. Өмір сүру құнының өсіп кетуіне байланысты британдықтар тәттіні азырақ тұтынуға мәжбүр. Соңғы айларда Сахарадан соққан күшті жел әлемдегі какао бұршақтарының 1/4 бөлігін өндірілетін Батыс Африкадағы какао ағаштарының бүршіктерін қатты зақым. Ұлыбританиядағы шоколад сатушылар какао бағасының өсіп кететініне наразы, себебі бұл сату көрсеткішінің төмендеуіне әкеліп отыр. Жаһан жаңалықтарын ғаламтор желісінен дайындаған Нұрай Базархан, Жетісу телеарнасы. Жетісу облысының тұрғындары мемлекеттік қызмет көрсету сапасының төмендігіне шағымданған. 10-ға жуық өтініш білдірген. Шағымдардың дені жер қатынастар саласына қатысты. Мәселен, өткен аймен Талдықорған қаласының жер қатынастары бөлім мамандарының салғырттық танытуының тұрғындардың құжаттары қайта қарау мүмкіндігінен 2 рет айырған. Бұл мәселе тек мемлекеттік қызмет істер департаментінің араласуынан кейін қызметтік алушылардың құқықтары қалпына келтірілді. Егер жер комиссиясы шешім беруден бас тартқан болса, бұл жағдайда мемлекеттік қызмет алушыға
жанағы жер комиссиясының шешімі туралы хаттама қолына берілу керек болатын. Сол хаттаманың арқасында 7 күннің ішінде мемлекеттік қызмет алушы сотқа жүгінуге мүмкіндігі бар болатын. Алайда біздің жер қатынастары бөлімі ол қағазды қолына бермеген ол кісіге, онымен қоса мемлекеттік қызмет беруші Өтенай ауылдық округінің әкімдігі нақты шешімді қабылдардың алдында 3 күн бұрын бұл кісіге хаттама жіберіп, шақырып, бұл кісінің ұстанымын, өзінің пікірін келісетін келіспейтінін біліп, тек содан кейін ғана 3 күннен кейін нақты шешім беру керек болатын. Алайда бұл тәртіпті бұзып, мемлекеттік қызмет беруші, мемлекеттік қызмет алушыны шақырып алып, сол күні нақты шешімді қолына беріп отыр. Жыл басынан бері Жетісу облысында көкжөтелдің 3 жағдайы тіркелді. Көкжөтел жұқпасы көбінесе екпе алмағандар арасында тіркелген. Аурулардың алдын алу үшін әр жыл сайын 12 мың балаға екпе жүргізіледі. Профилактикалық егу, тұмау, оба, кене инфекциялары сынды аурулардың алдын алу үшін де аса маңызды. Сондай-ақ елімізде 2024 жылдың 3-ші 90-нан бастап 11 жасар қыздарға адам папиллома вирусына қарсы екпе жүргізіледі. Бұл туралы облыстық санитария-эпидемиологиялық бақылау департаментінің өкілдері айтты. Сала басшысының орынбасары Индира Күнбасова инфекциялардың алдын алу үшін арнайы вакцинациялау жұмыстары жоспарлау жүргізілетінін айтты. Жалпы екпелер егу күнтізбесіне сәйкес, ұлттық егу күнтізбесіне сәйкес 11 инфекцияға қарсы балаларға вакциналар жүргізіледі. Егер де осы вакциналарды жіберіп алған болсаңыздар, ата-аналарды осы вакциналарды егуге шақырамын. Қазақстан құрамасы семсерлесуден тұңғыш рет олимпиада ойындарына жолдаманы жеңіп алды. Әлем кубогы жуырда Грузияда өткен еді. Сонымен қатар Ақтауда асық атудан алғаш рет ел чемпионаты басталды. Қазақстандық семсерлесушілер әлем кубогының қола жүлдегері. Тбилисиде өткен доданың командалық жарысында жерлестеріміз үздіктер тізімінен көрінді. Осылайша жазда жалау желбірейтін Париж олимпиадасында жолдаманы жеңіп алды. Ел намысын Руслан Құрбанов, Ерлік Сертай, Вадим Шарлаемовтар қорғады. Еске салсақ, қазақстандықтардың осы бәсекедегі басты қарсыласы саналған оңтүстік Корея біздің құрамадан 26 ұпайға қалып қойды. Ал шешушісінде Италия командасымен қарсыласып, біздің құрама 45-35 есеммен басым түсті. Семсерлесуден Қазақстан құрама командасы бірінші рет 4 лицензия алып отыр. Бұған біз бір жыл бойы жүрдік, қаншама жұмыс, қаншама сбор, қаншама жарыстан өттік. Ақтауда жасөспірімдер арасында асық атудан алғаш рет ел чемпионаты өтіп жатыр. Жарысқа қатысушы 300-ге жуық спортшы 5 асық ойынынан да бағын сынайды. Бұған дейін өткен сайыста қатысушылар арқардың және құлжаның асығын қолданатын еді. Соңғы кезде заманауи үлгідегі асықпен ойнауға көшті. Бұл чемпионатта салмағы 30 граммдық пластик сақалар қолданылады. Асық ату елімізде кәсіби спорт түрі саналады. Барлық өңірде жыл сайын оқушылар арасында жарыс өтеді. Жарқын Ұрланұлы, Жетісу телеарнасы. Волейболдан Жетісу облысының жасөспірімдер құрама командасы Қазақстан чемпион атанды. Жеңімпаздардың жастар спорт сарайында жанкүйерлері мен жақындары күтіп алды. Құрмет көрсетті. Ел ішілік жарыс Өскеменде өтті. Спортшыларымыз өз тобында 5 ойын қатарынан жеңіске жетіпті. Ал ширек финалда тараздық Байзақтан басым түсті. Шешуші бәсекеде Павлодар өңірінің құрамасымен жолықты. Бұл ойын жетісулықтардың пайдасына шешіліп 3-1 есебі тіркелді. Сонымен қатар волейболшыларымыз турнир қорытындысы бойынша спорт шеберлігіне үміткер атанды. Олар уже 4-5 жыл болды, жаңағы осы облыстық чемпионаттарға қатысып жүргеніне, республикалық чемпионаттарға қатысып жүргеніне. 2010-2011 кішірек кездерінде бұлар 3 рет қатарынан чемпион болған, бір рет призер болған, екінші орын алған. Мына возрастқа келгенде де мына возрастта да міне жаңағы чемпион болды, призер болды, міне қайтадан жылдың соңы қайта чемпиондықпен аяқтап жатыр. Редакциямызға келіп түскен жаңалықтар легі осындай, арнамыздан алыстамаңыз.